Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып табиғатты қорғайық. Давайте беречь природу. Жаңа сөздер: қоқыс, мусор, жинау, убирать, сенбілік, субботник, сындырма, не ламай. Тыңдайық. 66 бет, бірінші тапсырма. Көктем, весна. Көзің аш бұлақтың, сарқырап су ақсын, қарасын күлімдеп, көктегі шуақ күн. О чем же, ребята, стихотворение? Көктем, дұрыс, весна. Если увидишь ручеек, ты почисти его. Пусть солнышко на него посмотрит своими весенними лучами и улыбнется. Вот о чем это стихотворение. Балалар, көктем айларын білесіңдер ме? Көктем айлары, весенние месяца. Знаете ли вы весенние месяца? Көктем айлары: наурыз, сәуір, мамыр. Запишите и выучите. Весенние месяца. Көктем айлары: наурыз, сәуір, мамыр. Оқиық. Давайте прочитаем. Мынау аула. Это двор. Аулада ағаштар, гүлдер бар. Бүгін сенбілік. Оқушылар мектепке келді. Балалар ауланы тазалады. Қоқыс, жапырақ жинады. Гүлге су құйды. Аула таза болды. Ребята, я надеюсь, вам текст понятен, да? Енді сұрақтарға жауап берейікші. Мынау не, балалар? Дұрыс, мынау аула. Аулада не бар? Аулада ағаш бар. Аулада гүлдер бар. Жақсы. Бүгін не, балалар? Что сегодня? Какой день? Бүгін не? Бүгін, балалар, сенбілік. Оқушылар қайда келді? Оқушылар, дұрыс, правильно, мектепке келді. Балалар не істеді? Балалар ауланы тазалады. Чистили, убирали ауланы, двор. Қоқыс, жапырақ жинады. Убирали мусор, қоқыс, мусор, жапырақ, листья. Гүлдерге су құйды. Су құйды, ребята, запомните. Поливали. Поливали цветы. Аула таза болды. Хорошо, ребята. Давайте теперь мы с вами попробуем ответить на вопрос «Кашан». Когда? Кто первым найдет слово, которое отвечает на вопрос «Когда»? Молодцы. Это слово «бүгін», сегодня. Когда? Сегодня. Бүгін сенбілік. Сегодня у нас субботник. Жақсы, балалар. Енді екінші сұрақ. Балалар табиғатқа қалай көмектесті? Как ребята помогли природе? Табиғат, природа. Как они природе помогли? Дұрыс. Балалар ауланы тазалады. Почистили во дворе. Қоқыс, жапырақ жинады. Убрали листья и мусор. Гүлдерге су құйды. Полили цветы. Жарайсыңдар, балалар. Вот таким образом нужно правильно по тексту находить
ответы на данные вопросы. Келесі тапсырма. Суретке қара. Посмотрите на рисунок. И мы должны составить несколько предложений, которые будут отвечать на вопрос «он не істеді», что он делает или что она делает. Например, Алмаз жер қазды. Алмаз копает землю. Жер, земля, қазды, копает. Какие еще глаголы вы видите в этом рисунке? Қазды копает. Әкелді принесла. Ұстап тұр держит. Отырғызды посадили. Давайте попробуем составить два предложения. Допустим, девочка держит дерево. Или девочка принесла дерево. Да? Ребята посадили это дерево. Давайте, как будет это на казахском языке? Айша ағаш әкелді. Или же Айша ағаш ұстап тұр. Балалар ағаш отырғызды. Жақсы. Может, сами еще какие-то предложения сможете составить. Жазайық. Давайте теперь поработаем письменно. Көп нүктенің орнына вместо многоточия подставить правильную форму отрицательного суффикса. То есть, чтобы у нас получились предложения именно отрицательные. Маме, бабе, папе на русский язык переводится предлогом не. Не делай, не ломай, не бросай. В казахском языке они добавляются к глаголу. Давайте посмотрим, как это у нас получится. Ағашты сындырма, не ломай. Что, ребята? Дерево. Қоқысты шашпа, не бросай. Шаш – это бросать, разбрасывать. Шашпа – не разбрасывай. Қоқыс – это новое слово, как переведем? Мусор. Жерді қазба. Қаз – это копать. Қазба – не копай. Зря не копай землю. Көп сөйлеме. Сөйле – говори, сөйлеме – не разговаривай. Много не разговаривай. Сабаққа кешікпе. Кешік – опаздывать, кешікпе – не опаздывать. Куда нельзя, ребята, опаздывать? Сабаққа, на урок. Терең суда жүзбе. Жүз, мы с вами знаем это слово. Плавать. Жүзбе – не плавай. Не плавай там, где терең, глубоко. Ребята, посмотрите. Первый ряд у нас суффиксы ма, па, ба. Они все у нас какие? Твердые. Суффикс ме, пе, бе. Все они у нас мягкие. И посмотрите, твердые суффиксы добавляются к словам, которые имеют твердые гласные. Мягкие суффиксы добавляются к словам, которые имеют мягкие гласные. Таким образом, у нас прибавляется отрицательный суффикс. Балалар, тақырып түсінікті ме? Ребята, все ли вам понятно? Если понятно, сабақ аяқталды. Сау болыңдар, балалар.